Я саммит өтті, президенттер келді кетті деумен шектелу қате. Түсінген адамға мұндай шара еліміздің халықаралық аренадағы саяси деңгейін даралайды. Мемлекеттің мәртебесін көтереді. Осы тұрғыда Си Цзиньпиннің өзі Қазақстанды орта державалар қатарындағы белсенді елдің бірі деп бағалады. Сонымен саммитте қол қойылған 25 құжаттың Қазақстанға қандай пайдасы бар, қай салаларға серпін береді, әріптесім Асылбек Тойбек тарқатып айтады. Жұрт болып, жұмылып, ұлт болып ұйысып өткізген саммиттің елімізге берер басты пайдасы экономикалық өсім. Яғни, мүше мемлекеттер арасында бірқатар салаларда байланыс көкжиегі кеңейеді. Бұл құжаттардың барлығы тікелей Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымы мүше елдермен көп жақты және екі жақты форматтағы байланыстардың нығаюына, тауар айналымының өсуіне, елімізге инвестиция тартуға үлкен үлесін. Сонымен саммиттен соң қол қойылған 25 құжаттың құндылығын тарқатып айтар болсақ, біріншіден, ел экономикасына серпін береді. Екіншіден, Қазақстан маңызды келіссөздер жүргізіп, шығыс пен батыс арасындағы көпір ретіндегі рөлін күшейтті. Бір белдеу, бір жол бастамасын іске асыру, Транскаспи халықаралық көлік дәлізін және үшінші трансшекаралық темір жолды салу бұл жай ғана жоспар емес. Экономикалық интеграцияны жақсартуға және инфрақұрылымды дамытуға бағытталған нақты қадам. Қазақстан бізге логистика жағынан өте тиімді. Арада Қазақстан мен Иран, үнді мұхитын басқа елдермен байланыстыру туралы келісім бар. Қазірдің өзінде тауар алмасу барыс келіске жол ашатын жобаларды жүзеге асыруды көздеп отырмыз. Орталық Азия елдерімен Иран арасында өзара қарым-қатынас кеңейе түседі деп үміттенеміз. Үшіншіден, сауда айналым артады. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының нарығы шексіз. Әсіресе, Қытай мен Үндістанмен байланысын орнатуға көп ел бейіл. Ал Қазақстан үшін бұл көліктік, логистикалық, индустриалды хабқа айналуға мол мүмкіндік. Бизнес видит колоссальные возможности. Бизнес үшін мүмкіндік көп. Инвестиция сауда саласының әлеуеті мол. Өйткені құрамындағы елдердің аумағы ауқымды. Бізде Еуразиялық экономикалық одақ тәжірибесі бар. Сондықтан кәсіпкерлермен сол тәжірибені қолдана отырып, жаңа нарыққа жол ашамыз деп ойлаймын. Төртіншіден, жаһан жұртын алаңдатып отырған экология мәселесі де құжатта ерекше ескерілген. Қоршаған орта проблемасы Қазақстанда да өзекті. Қалдықтарды басқару, су тапшылығын жою, орман ресурстарын қорғауда жүйелі жұмыстар жүргізілмей отыр. Енді арнайы әзірленген бағдарлама аясында түйткілдер түйіні тарқатылады. Бағдарлама жасалды. Бағдарламаның ішінде ол біркен ғылыми зерттеу жұмыстар, ол бірге проектілерді іске асыру осы саларда. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы мүшелері қол қойған келісімдер энергетика, инвестиция, электрондық коммерция мен туризмге дейінгі әр түрлі салаларды қамтиды. Сонымен қатар құжатта түрлі шиеленістер өршіп тұрған қазіргі уақытта аймақта тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету көзделген. Асылбек Тойбек, Наурыз Базаров, Жібек жолы.